Birinci Nauriz alğıs aytu günü. Aytuulu künge oray qalalıq dostuq üyinde arnay merekelik şara ötti. Oğan etnomadeni ortalıqtardıñ jetekşileri men müşeleri qatıstı. 1-ші Наурыз алғыс айту күніне орай қалалық достық үйінде арнайы мерекелік шара өтті. Оған қалалық этномәдени орталықтар қатысты. Атаулы күнге орай қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев қоғамдық және ұлтаралық келісімнің қазақстандық моделін, жалпыұлттық бірлікті насихаттап жүрген белсенді азаматтарға қала әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаттарын табыстады. Әрқайсыларыңызды осынау мәні, мазмұны ерекше мерекемен құттықтай отырып, Her kaysınlarınızda mutlu deyinsağlık, bol bakıp, mağınalı umur dileyim. Aman esen bolunuzda, ulduğunuzdun, halkınızdın, osu köp ulduğu yerimizdün alkıs rahmetine bölümün jüreberinizde. Бүгінгі күні қаламызда түрлі ұлт өкілдеріне арналған этномәдени орталықтар жұмыс істеуде. Олардың қызметі де өз деңгейінде жоғары бағаланып келеді. Сондықтан бүгінгі мереке бүкіл достықтың мерекесі, бүкіл Қазақстандағы мекендігін етністардың мерекесі, ең басты береке бірліктің, тыныштықтың, толеранттың, төзімділіктің мерекесіне айналды. Осының барлығын түсінді. Осының барлығы Қазақстандағы береке бірліктің арқасы. Сондықтан 30 жылдың ішінде көріп байқағаным, 30 жылда бүкіл этностың барлығы қазақстандық болып келді. Бір отан, бір ел, бір Қазақстан деген дағдырмен қабаттасып жатырмыз. Бұл күн қазақстандық патриотизмнің, бірлік пен достықтың жарқын мерекесі десе де болады. Тағдырдың тәлкегімен елімізге қоныс аударған түрлі этнос өкілдерін қазақ халқы қарсы алып, қолдан келген көмегін жасады. Бұл қиын қыстау сәтте қуаныш қайғыны бөлісіп пана бола білген қазақ халқына өзге ұлт өкілдерінің алғыс айтатын күні. Мен дәл қазір аталарымның ақылын есіме алып отырмын. Олар бізге әр қашан қазақ жеріне және қазақ халқына ризашылық білдіруіміз керектігін айтатын. Шара барысында жиналғандар назарына арнайы концерттік бағдарлама ұсынылды. Осылайша алғыс айту күнінде достық үйі жанындағы этномәдени орталықтар мен ансамбль мүшелері бір-біріне ризашылықтарын білдірді. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.